Павлодар облысындағы Ақсу ауылдық аймағының тұрғындары өздерін мазалаған кейбір шетін мәселелерді енді ауылдан аттап шықпайық шеше алады. Жұртшылыққа мемлекеттік ұйымдар мен құзырлы органдардың мамандары көмекке келді. Мекеме өкілдері ауыл-ауылды аралап, халыққа әлеуметтік және экономикалық мәселелер бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Кешенді шара бір айға жоспарланған. Күні бүгінге дейін прокуратура органдарының бастамасымен қолға алынған іс жемісін бере бастады. Мәселен, ақсулық прокурорлар екі елді мекенде болып, 600-ден астам тұрғынға түрлі мәселе бойынша кеңес берді. Айта кетерлігі, мемлекеттік қызметшілер халық арасында әлеуметтік сауалнама да жүргізеді. Сауалнама ауыл тұрғындарының негізгі мәселелерін анықтауға бағытталған. Бүгінде Ақсу кентінде дәрігерлер қауымы да қабылдау жүргізіп жатыр. Азаматтар медициналық тексеруден өтіп, тіс емдету мүмкіндігіне ие. Қазіргі уақытқа дейін дәрігерлер облыстың 4,5 мың тұрғынына сапалы қызмет көрсеткен. Халықтың көңіл күйін көтеретін бір жақсы кешенді отырыс деп ойлаймын. Сондықтан да мұндай жағдайда халықпен пікірлесіп, халықтың хал-жайын біліп, халыққа қандай көмек көрсету керек, алда тұрған мақсаттарды жүйелі түрде жеткізу, бұл елбасының алға қойған үлкен жоспары. Соны ел болып, халық болып, елбасында тұрған азаматтар бәрі бірлесіп осы жұмысқа жұмған жұдырықтай араласып жүр. Прокуратура совместно с отделами. Прокуратура әкімдіктің бөлімшелерімен тығыз қарым-қатынаста. Тұрғындарды әлеуметтік мәселелер бойынша қабылдап, шешу жолдарын қарастырады. Халықты елді мекендерді абаттандыру, білім беру, жұмыспен қамту және медицина саласындағы мәселелер жиі алаңдатады. Жауапты мекеме өкілдері халықтың сөзіне құлақ түріп, шешуге тырысады.